түсін. Құда қаласа, жақсы боламыз деп ойлап жатырмыз. Құда қаласа, Алла жолға салады. Ол біз саламаймыз. Мен неше ортаға қылып айтып жатырмын. Ауылда төрт бес адам жиылып, корейлер шешетін, корейлердің әңгімесін тыңдайтын болу керек. Корейлер көрді, көсті, біледі қайтып. Сол уақытта ұрыс, жанжал, ажырасу деген болмау керек. Бәрін сол ауылдың корей шешіп Ақсақал. отыру керек. Ақсақалдар. Иә, Ақсақал солар. кеңесі болу керек. Ақсақалдар кеңесі ба. Соны қазір ақсақалдар кеңес тыңламай, жастар өздерінше кетіп жатыр. Ой, ол андай, бұндай деп. Ол дұрыс емес. Ол мұсылманда кәрияны сыйлау керек, алдына кәрияның батасын алып жүру керек. Иә, кәриелер тыңдаған адам қор болмайды. Алланың жолымен жүреді олар, тура көріп, бәрісін қылып. Ақыл айтып кетті ғой қазір жастар, үлкендерге ақыл айтып кетті. А, үлкендер о, ол бәрінше деп, олар енді бәрі анау басқа неге алып кетіп жатыр да бәрі.